Hoş geldiniz. Kayda oturamız. Ajakka oturayık ke. Kalağınız. Bilsin kay yerge oturam deseniz de kalasanız almasın orun alıp beremiz. Kimin? Ajakta. Anşilerdin arasında Әуелет Бәнсалатын бар екен. Тек қана актер емес негіз қазір, е? Жоқ, ән айтатын жігіттер бар. Е, бар ғой. Бүгін енді арнайы қонақ болып келіп. Мен айтпай қояйын, е. Түнгі хабарда арнайы өзім көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет. Мен де қуаныштым сіздер көргендеріме, мына жігіттер қыздарды көргендеріме. Керемет. Дәл қазір тікелей эфир болып жатыр. Бүгін Қазақстан қарап отыр қазір. Барлығына сәлем деп өткен мерекемен құттықтап қойсам болады. Ал құрметті қазақстандықтар, құрметті отандастар, құрметті аяулы аналар, қыздар, жеңгелер, қарагөз қарындастар, кешегі өткен 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесі құтты болсын. Баршаңызға ана бақытын тілеймін. Біздің де аналарымыздың, жұбайларымыздың, кішкентай қыздарымыздың мерекесі құтты болсын. Әй, бәрекелді. Енді бүгін тақыр. Бүгін тақыр енді ашуланасың. Ойбай. Енді біз Ерболдың образындағы Шымен апам білем, баклашкамен жүретін. Ашуына тиген кезде баклашкамен жібер ұрады. Еще пустой. Пустой. Полный болса енді көп адам. Полный болса қанын бітіп қалады. Көрмеу жолықпауға тырысады ғой, пустой болмаса. Ол жай образдағы ғой енді. Абылай өмірде негіз көп ашуланасың ба? Негіз өмірде көп ашуланбаймын мен. Енді болады енді адам болғасын ашуланасың ғой енді. Бір затқа болмайтын бір ойланбаған жерден ашуланып қаласың ғой кейбірде. Күтпеген жерден. Күтпеген жерден ашуланып қаласың. Бірақ енді бір қатты ашуланып бір жаңағыдай айтып жатыр бір күлем деп жатыр біреу. Біреу душқа түсем дейді. Душқа түсем. Сиырдан өш аламын дейді. Біреу балам құйрығынан ұрамын дейді. Енді біреуден өш алудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Білмеймін енді мен көп ашуланбаймын. Енді ашуланған кезде осы бүгінгі көрерменіміз Ерболатқа сұрағым бар дейді. Ашу жайында сұрақ қояйын деп отыр ғой деймін. Алматы қаласынан Бақытгүл ханым хабарласып отыр екен. Бақытгүл. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Жақсы, рахмет. Өткен мерекеңізбен. Рахмет, көп-көп. Бүгінгі біздің қонағымызға сұрағыңыз бар екен. Иә. Аха. Ерболат мырза, саламатсыз ба? Саламатсыз, қалайсыз? Жақсы, рахмет. Сізді мен енді бір Шыман апаның образында көрем деп едім, бірақ өзіңіз былай өзгеріп шықтыңыз. Образыңызды өзгерткіңіз келіп жүрген жоқ па деп сұрағым келеді. Образыңызды өзгерткіңіз келіп жүрген жоқ па дейді. Енді ол образды өзгерту әрине ойда бар, бірақ енді білмеймін, шын керек мен әрдайым айтатын жауабым, мен 5 минуттан кейін менің өмірімде не болатынын білмеймін. Адам жоспарлаған нәрсесі көбісі бола бермейді ғой. Сондықтан да әрине ойда бар, бірақ енді маған звондап көрерменнің көбісі сұраған сол образ ғой енді сенде. Соны сұрайды ғой, халық білетін сұрайды ғой, бірақ енді осы хабарға шақырған кезде мені Я кемпірдің образымен кел деп айтқан жоқ ешкім. Бірақ енді шақырса келуге болатын еді. Ол кісі қазір демалып жатыр. Ол кісі ерте жатып қалды. Ол кісі ұйықтап қалды. Ол кісі ұйықтап қалды. Ертеңгісін сиыр шығарады. Сондықтан да өзгертетін жоспарлар бар, бірақ енді уақытында көрерміз. Қашан нақты екенін білмеймін. Ойларыңызда бір жақсы тың Ерболатқа арнайы ойлап жүрген образдарыңыз болса айтып қойсаңыздар болады. Иә, болады, иә. Алдағы уақытта сомдап шығаруына бүгін енді мүмкіндік туып тұр деп ойлаймын. Иә, енді қазір енді бәрін қойып жүрген сұрақ деп ойлаймын. Енді осы Шымен апа образы қайдан келді, қаяқтан шықты? Не берді? Материалды жағдайда. Моральды жағдайда. Моральды емес, материалды жағдайда. Бізге материалды қызықтырды. Мен айтып отырмын, біреудің ақшасын санағанды өлтіремін жаман. Жақсы. Кешеден бері санап отырмын, келген қонақтар бағдарлама басталғаннан ақшасын. Енді материалды жағдайда кез келген адамның өзі бірінші біреулер бар, миллионерлер бар. Біреулер бар, айына 150 мың айлық табады. Біреулер миллиондап табады, 2 миллион, 3 миллион табады. Бірақ үшеуінің берекесі үш түрлі. Сондықтан да әр адамның ол біреудің ақшасын санауға таласқанмен сен оның берекесіне таласа алмайсың деп ойлаймын. Сондықтан Құдайға шүкір, әрдайым шүкіршілік етсең арттырам дейді ғой. Сондықтан да берген заты көп. Пайдасы бар ғой. Пайдасы бар. Керемет. Сен санайтындай емес десең. Өйткені сенікінен шамалы ауыздау деп тұр жаңа. Ой, көп менікінен көп. Каспиін көрсінші сен. Реклама кетіп қалды осы жерде. Тәңкте алып тұрсыңдар. Гастрольдік сапар жақында әлде жоқ па?
Жок, көктем биздин театр энди көктөмдө күздө ай бир 40 күн сайын көктөмдө 40 күн, күздө 40 күн гастрольге чыгатынбыз. Я, энди кай каладан экен, кай жактан баштайтыныңчы жарнамадан кийин билекчи. Давай. Кызык театр. Сиз кайдан чыккан? Айыл адам ашуланса алим төңкөрөт, эркелесе жеңет деген. Эркел бир ойлоп тапкан чыгар энди. Неге сол эркелесе жеңет? Оны бирөө ойлоп тапкан жок ау. Бираз айылдар ойлоп таптай десеч. Бир эки айыл отуруп ойлоп таптап десе. Картана отуруп ойлоп тапкан. Жок ана бизде биз жакта энди апалар лото ойнойду билесиң ба? Отуруп алып. Сиздер жакта ойномайт. Биз жакта ойномайт. Мындай нерсе бар да, мамандыкка байланыштуу ашуудун өзү кейде мамандыкка байланыштуу болот да. Бухгалтерлер мисалы ашууланганда дейт, акшаны кечиктирип берет да. Жок, кечиктирип берет экен да. Бирөө ашууланса. Өшүнө алат экен да сүйт. Мисалы полициялар ашууланса өтүккө жүгүрөт деп койду бирөөлөр. Кайда жүгүрөт дейт? Өтүккө дейт. Дарыгер ашууланса уколду катыса алат дейт. Адык деп анан Никулин диносундагы сыяктуу бүт тура берет уколсун. Мугалимдер ашууланган кезде он баарлыгыбыз билебиз, мугалимдер ашууланса битип урат дейт. Эчтеңеге карамайт, эки коя салат го. Жок, казыр чыгар, казыр эки деген бага жок го. Бал А, Б дейма. Бал, 10 бал, 5 бал. Биздин кезибизде отур. Бизде бит мына эки саусак менен уратын го. Жок, уруу ол миндеттүү түрдө уратын эди го кадимиги. Урма! Депчи. Мен оро башкаларын айтчайчы дейтин бар го еще. Бизде андай уратын баштан уратын апай бар. Баканга айтам, баканга айтам. Баштан уратын апай болгон да биздечи андай. Ана киши. Баштан уратында кичкентайбыз го энди. Сонун уже 11-чи класска жеткен кезде ана апайыбыз бою кичкентай да. Бизге жетпейт. Бит-бит турасың го басын. Бергел, бергел, бергел деп бит турады го жетпейт. Бүт турасын апай, апай, апай болду, апай, апай кечир. Сол кезде мындай белденчи. Белден шымышып калат, бүт калган кезде басына так дедим. Эми ошонун баары ошонун чыгарып алат. Ар урудун түр түрү айтсын апайлар мисалычы, бизге мисалы кабарласып аткан көрөрмөн бар. Алло? Ал калай урат экен десей. Алло? Алло. Деке, ассалаамаалейкум. Алейкум ассалам. Калайсыздар, амансыздар ма? Алло деп. Я бүгүнгү бүгүн конагыбыз Эрболотко сурагыңыз бар экен. Ага. Ага. Тыңдап турмуз. Эрекеңди жалпы мына аналар мейрамы менен куттап атырмын. Мен өзүм эрекеңге катышып чыгартып коем бул мейрамды. Анткени Шыман апанын образында жүргөндөн кийин Шыман апанын да мейрам куттуу болсун деп. Кеше кайда калдың? Сосын эрекеңге сурак коюш керек эле болду. Шыман апа деген ат менен бул образ кайдан келген, өмүрдө бар ма жалпы? Ürümcüden optum aldırttık. Ürümcüden optum aldırttık. Azıl o, bırakka aytıp vereyim, aytı ver. Ta bir iki gün aldırttık o gün olur. Şimen apanın. Alın kuralma. Şimen ata. Aha. O cevabı Şimen apanın casının işi diye. Tozağında bülü olay. Boydak bağ dedi. Azıl kaşır diye oturalım apa dedi. Karaşaka cevap veremiz. Aytı verik be. Aytı veriniz, aytı veriniz. Bol. Мына жакта камера. Төрт камера болуп турат. Төртүнчү камерада көрөрмөн отур. Так кандай суроо коюп эт? Шыман апа кайдан чыкты? Калай чыкты? Жашын эшеде? Жашын эшеде? Кай жерде турат? Указ өзү менен бирге жүрмө. Баарына бирок жооп берип кетсең болот казыр. Так, 2005-2006 жыл ма? 2006 жылдар шаар. 2006-2007 э сол кездер. 2006-2007 жылдар я жатаканада жаткан кезде негизи осуну битип битип жазса YouTube'тан тауып алат. 2006 жылдары, 2007 жылдары жатаканада жаткан кезде сол жаңагы энди эң биринчиси бул шыны керек, он жасырып эмне кыласың? Акча табу. Ээ. Өткөн себеби биз студент болдук. Үйдөн акча сурамоодун айласы, я үйдөгү о кезде бирөөнүн жагдайы бар болсо, бирөөнүн жагдайы жок. Энди-энди халык тай-тай басып көтөрүлүп келаткан кез. Сондуктан үйдөн аке шешеден акча сурамоодун айласы сүйтүп жанагы ата апа болуп чыгып жүрүп
Сөйтіп Жанатбекпен таныстық, сөйтіп келіп Тұрсынбекпен таныстық. Осылай-осылай 2006-2007 жылдар шықты. Есімі кім еді? Тойға, тойға шығып жүрген. Дәурен. Бірінші тойға шығып бастады. Әрине, иә. 2006-та шықты, иә? Иә. 2005 16 жыл оқып қалды. Құрмаш, Құрмаш. Құрмаш па Атабаевтың курсында оқыған? Сендер бітіріп жатқан кез, қазір мен общежитиеге жатақханаға барып, саттар екеуін қазір ана атаның киімімен, апаның киімімен деп, ол өз боксерский перчаткамен басында неше түрлі импровиз болды. Ол сіздің танысыңыз ғой Шүмән апа деген, е? Жоқ, мен танысым емес. А, образ ба? Образ. Образ енді жоқ, мен білмеймін қайдан шыққан оның. Әйтеуір бір түсімде аян берді десең. Оны сен Шүмәнсің деді. Сенің атың Шүмән деп па? Жоқ, ол енді шыны керек көп жерде әжелерді отырады ғой бір садақа тойларда бүйтіп қарайсың бір жалпы образ сомдау үшін бір бейнені снимать зерно өзіңе қарай тартқан дұрыс өйткені себебі піспеген образ болса сен ана жерде сахнада көрерменді күлдірудің орнына өзің бір тирация етіп көктерге түсіп сондай болып кетесің сондықтан да бір образды бір кісіні мен нағашы әжемнен енді шыны керек ол кезде марқұм әжем тірі бүйтіп сөйлеу манераларын бір үйрендім бірақ тура сондай емес ол кісі жұқалтақтау келген басқаша сондықтан сөйлеу манерасын сол кісіден алдым киімін базардан алдым басында иә Шүмән апаны ешкім танымайтын кезде барахолкке барып өзім киіп көріп не деген дәу әже сенің әжең дейтін да маған ше айта алмайсың да жоқ өзіне айта алмайсың қазір барып алайын десең шыны керек бәрі андай сотка ол кезде сотка ол кезде нокиа еді ғой 6300 3310 6700 72 N72 деген N72 2010-да шықты ғой айналайын ау білмеймін бізде дубайда 2006 базарда бағана әңгіме болып отқан иә базарда сөйтіпсотка кетіп қалған ғой сөйтіп сөйтіп әйтеуір шықты Дәурен жоқ маған ұнаған жері қотыргүл қатираш емес та андай бір апа болса қатираш деп бір күлімхан андай бір күнсұлу деген аттар қойып Шүмән деген атты күшті тапқансың да сен мен емес оның негізі саттар айтатын давай Шүмән апа бекен ақсақал деп айтайықшы деп ше сөйтіп бір күні Шүмән мен бекен ажырасты ғой десең ол мадияр біледі бекен талақ берді иә қуынбай бір кезде былай болатын тойға шығамыз ғой сосын саттарға айтамын саттар ата болып киініп жатады мен апа болып киініп жатамын саттар айналайын барып дискіні апарып берші ана музыкантқа өзің апар дейді сосын апарып бере салшы мен просто мына мәсін неғылмай жатырмын деймін ғой жұмсау ғой енді шыны керек жұмсайсың ғой мына болмай жатыр олар айна таппай жатырмын деп ше жұмсап соны бір күн сезіп қойған ғой немене бәле өзің апар деді да бір күні сөйтіп тура тамада хабарлайын деп жатыр ана жерде ше екеуміз сиырмаң артында дың дың кемпір мен шал ойла киініп алған дідің ана жерде официанттар келіп аға и апа деп ажыратып жатыр ғой ше содан бір кезде Шүмән ата мен бекен ақсақал десе бүйтіп шығып келе жатыр ғой сөйтсе музыкант мына жақтан көріп отырған ғой бәрін күліп жатыр да енді екеуміз ана жерде ойнап кеттік қырылып алып ба қырылып алып ойнап кеттік небір қырғындар болатын енді тойда содан кейін енді мынадай бір қызық Шүмән апа екеуі бөлек бөлек тойға шығып бастады десең жоқ мынадай бір қызық болды бір кезде енді тойда шыны керек мас болып қалады бір кісілер енді көп қой енді тойда неше түрлі кісілер сон бірге ойнап жатсам бүйтіп қарап тұр да бір кісі қызығып тұр екен дедім менің ойыныма ше ой сондай болды да ол кезде мен толық едім қарынмен билейтін ше деп тұрды да ай бірдеңе білдіреді ау дедім мынау ше деп жақындап келді доң еткізіп тастады да мына жерден ше бос ойнап жатқан адам демала алмай жатыр мына жерде ше апаны ұрып қалатқан ба сізді негізі иә анау жынды ма бірдеңе ішіп алған ғой ойба музыкантқа бүйтіп жатырмын ғой тоқтат музыкант тоқтат жайлап бұрылдым да жақсы дедім шығып кетіп бара жатсам артынан келе жатыр ғой анау ше артынан теппекші ма артынан келе жатыр ғой и ойладым қазір ема точно қырғын болады бір кезде раздевалкада ғой братан есің дұрыс па дедім сөйтсем сен еркек екенсің ғой дейді да сен мен апа келеді деген натуре апа келеді деп тұрсам дейді да ол саған бүйтіп ұзақ қарап тұрған бір жерінен еркектің несін тауып тұрасыз деп тұрған
Ойла, ол қасымша бар, мен кемпірге. О, төбелесіп отырып қана жерде ше. Той иелері келіп ажыратып отыр, сен ден соңма. Жоқ, ол алдап отыр ғой деп қояды. Сіз шын мен сен жүрген ғой байқыс. Міне, образ ол адам сендіру. Енді Ереке осы аэропортта бір кісімен кездесіп қапсыз. Қайрат деген. Не, сізге айтатын әңгімесі бар екен. Көрерменіңізбін дейді. А, телефонда ма? Иә. А, давай. Алло? Иә, десе. Қайреке, ассалаумағалейкум. Алейкум салам. Қалайсыздар? Қайырлы күн. Жақсы, саламатсыздар ма? Аман есенсіз ба? Қалай Қайреке? Сіз Қайрекең 4-ші камерада. А, Қайреке, мен мынаяқтан шығып отырмын. Бұлттың арасында. Алло, алло. Ау, Қайреке. Не жағдай болып еді айтыңыз? Ерболат, ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Жамбол, жеке қалдырайық. Түркістанда аэропортта бір кездесіп қалып, сізбенен шұбат алып өтіп баратып, бір жарым жыл бойы мұзғатырып қойған шұбат алып кетіп баратырмын деген есіңізде ма? Яғни шұбат алып кетіп баратып, бір жарым жыл бойға. Шұбат емес қой, қымыз ғой. Қымыз деді, есімде жоқ. Иә, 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 иә. Таможник братан? Иә, иә, иә. Сол қымызың маған қатты ауыр болды сіздің. Жоқ, ол негізі рахмет. Сонымен не қылды Қайреке, ренжісіп қалдыңыздар ма әлде? Жоқ, алла разы болсын, көмектесіп. Ол кісі қатты ашуланған еді сол кезде. Әй, жоқ ей братан. Ашуланған жоқ, ол қымыз ашыған. Баке баған ашуланбаймын деп еді. Жоқ, жоқ, мен ашуланған жоқпын. Давай. Алло. Үзіліп кетті. Да, да. Саған айта беріңіз. Өзі күліп отыр. Я өзі жартылып отыр ажағында. Есіме түсті ме екен, Ерболат? Есіме түсті, есіме түсті, Қайреке. Иә. Соғымыз әлі жүріп жүр. Сізді көріп есімде түсті, содан кейін қоңырау шалып жатқан едім. Ой, рахмет. Ризамыз сізге өткізіп жібергеніңізге. Негізі қымыз. Бір ашуыңызды беріңіз деп айтып көре алмай қалдық қой сол кезде. Жоқ, жоқ, мен сізге ашуланған жоқпын. Наоборот, сізге рахмет айтып кеттім ғой. Қолыңызға 2,5 мың теңге. Е, қойыңыз, ондай болмайды. Е, ойнап айтам, Қайреке. Ол басқа, Дастан деген бала. Қайреке. Ертек жұмыса шығып кеткен ба бәрі? Қайреке, сұрағыңыз бар екен, е? Әлі күліп отыр. Ұзақ күледі екен. Қайреке. Да, да, да. Сұрағыңыз бар ма Ерекеңе? Сұрақ, Ереке, сіз осы Шыман деген афаны өзгерте аласыз ба? Өзгертсеңіз дұрыс болады ау деп ойлаймын. Болды, болды. Құман деп атын өзгертіп тастаңыз. Құман. Алдың екі әрпін. Болды. Ертең тұрсын ау кісі ұйқыдан. Өзгертеміз, өзгертеміз. Болды, жақсы. Қайреке, негізі бұл кісі Шыманнан басқа образда елестете алмаймын деп айтқысы келген екен. Өзгерте аласыз ба? Жоқ, енді мен Мадияр әрдайым айтып жүретін, көбісі қазір халықтың бәрі енді шыны керек баяғы 90-шы жылдардағыдай емес, әлеуметтік желі дамыған. Қазір шыны керек бір 16 жасар баланы көрсең, оның өзінің мнениесі ой сұмдық бұл, кәдімгі гикті өтірік білген режиссерлар сияқты әңгіме айтатышы. Шыны керек, мен айтатыным әрдайым біздің мынау әзіл саласында жүрсіңдер ғой жігіттер, әзіл саласында режиссер тапшы ғой. Шыны керек, режиссер жоқ. Бір режиссер болған, мен марқұм ол кісі Марат Сақатов ағамыз. Алмат Сақатовтың әкесі. Мен қандай гениальный кісі да, бауыржан шау аппаратын жеріне апарып, гүрлетіп, көтеріп тастады. Енді, мысалы, қазіргі көріп отқан, ютубтан көрсе, сол 20-шы ғасырдағы әзіл жазған ағаларымыз, ол енді қазір біздің әзілдерімізді мынау театрлар ойнамайды дейді да. Мен айтамын ғой, енді салып отырсың ғой да мысалы да кім екен өздерің табыңдар. Олардың кейіпкерлерін қарасаң, жаңағы қатираш, матираш, апиток иә, апитокке 87-ші жылы күліп кетті ғой ол кезде біздер дейтін. Білмеймін мен, шыны керек автор болса, режиссер болса неге образды ауыстырмасқа? Иә, драмтеатрлар образды ойнайды, Бекежанды ойнап жүрмін дейді, бірақ бәрі Асанадашымды ойнап жүреді да. Мен әрдайым айтамын, иә, мен ананы ойнап жүрмін, мынаны ойнап жүрмін дейді да. Баяғы Құман Дастанбектің ойнағанын көріп алады да, соны Құман Дастанбекті ойнап жүреді да. Мысалы неге әрқайсысы, мысалы айтады ғой, Гамлет ол красавчик болған, ол арық болған, ол тәуекел мүсілім болған. Гамлет саттар сияқты болған шығар, иә, жасұлан сияқты болған шығар, мен сияқты болған шығар, Мадияр сияқты болған шығар.
Sen сияқты болған шығар. Неге? Жо, мәселе еді. Мадияр әдемі мес деп отырсың ба сонда? Сүйтіп отырмасың ба? Сүйтіп отырмасың ба? Жо, енді ашылмаш. Ераққа, жаңа Бауыржан шоу деген айтық белгілеп отырған рекорд осы Бауыржан шоудан басқа ешкім қоймаған екен. Бауыржан шоу 3 концерт беріп, 3 концерттің билеті өтіп, 3-ші концертті ойнап болған түнгі 11-де. Сүйтіп халық кетсе, тағы бір халық жиналып тұр дейді, республика толтыратындай. Республика сарайы. 4-ші концерт беріңіздерші деп. Республика сарайы. Республика сарайын. Ол кезде 3000-ден астам орын болды келді. Иә. Ол кезде ремонт жоқ. Ремонт болмаған. Болмаған. Соның өзіне сондай. Мысалы, Марат Сақат ағамыз, Алла рахмет алсын, жатқан жер жайлы болсын. Мен әрқашан айтам, өткен себебі ол кісінің көзін көрмесек те, ол кісінің дүнияларын, кассетасын алып, тасып, біреудің үйіне 2 бутылка апарып, 2 жұмыртқа апарып, видеодан көріп жүрдік шыны керек. Марат Сақат ағамызды сол сияқты режиссерлер әзіл саласында болса, әзіл саласы көтеріліп кетер еді. Қазір ананы айтамыз, отырып аламыз да, о, диванда отырып, бәріміз кинокритик, театр критикпіз ғой. Жоқ, мысалы мынандай ғой, мен кетіп барасың ба? Мен диванда отырып деген, мен оған айтайын деген, мысалы, мықты режиссерлер бар, мысалы, сол кезінде қазір енді сондай іздеп жатыр, сатира іздеп жатыр, сатира қоят. Мысалы, мықты өз жұмысына мықты адамдар бар, мысалы. Мықты соттасылатын адамдар да бар, ше, мысалы. Мен ортаға Нұрболхан шақырғым келіп отыр. Нұрболхан Шарапов. Дұрыс па, сабыр деген сөз ба? Қош келдіңіз, ереке. Рахмет. Костюм өлтіріп жүрсін. Атмос. Кимен сынның костюмі қайда? Десең. Қош келдіңіз бағдарламамызға. Мына не үшін алып шықтым енді? Келген қонақтармен импровизациялық қойылым қоятын неміз бар, жаман әдетіміз бар. Бір образды таңдайсыз, үш образдың ішіндегі біреуін таңдайсыз, қалған екеуі Мәкең мен Жәкеңе қалады. Өзіңше? Мен қосымша кіріп шығам, өзім білем. Себебі бұл рубрика менікі. Білгенін істеймін. Білгенін істеймін, мен кірем де шығам да. Неғып бәрі ортасын таңдайды. Жоқ, мен ортасын. Енді... Дәл ортасын таңдады, білдім. Әдейі шығарып қойдым бүйтіп. Оқып беріңіз халыққа. Қандай образды ойнайтыныңызды халық көрсін. Ашпай, ауыстырайық. Жоқ. Қызық болмай қалады. Жоқ, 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 болады. Ашып қойдың. Қызық болмай қалады. Ашып қойдыңыз ғой. Мен ашқан жоқпын. Жоқ, жоқ, оқи беріңіз. Өзіне. Иә. Ет сатушы апа. Ет сатушы апа. Бағанадан бері сұрап отқан. Мен жоқ, мен әдейі қойдым да, апаны ше бүйтіп ортасына қойдым да, жай шығарып қойып едім, соған қарай жүгірдіңіз ғой, бүйтіп әдейі. Жоқ, онда мен ауыстырып кеттім. Жоқ, болмайды. Басынан шықты. Енді ше мына жерде босата тұрыңыздар. Мархабат. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Бұлар таңдасында. Жоқ, ол артта қалады.